Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біз қоршаған ортамен танысу сабағында мемлекеттік рәміздермен танысамыз. Балалар, біз қай мемлекетте тұрамыз? Дұрыс айтасыңдар, Қазақстан мемлекетінде тұрамыз. Ал мына суреттен не көріп тұрсыңдар, балалар? Өте дұрыс, бұл Қазақстан мемлекетінің картасы. Мынау, балалар, Қазақстан мемлекетінің рәміздерінің бірі ту. Тудың түсі көк. Көк түсті болуының себебі ашық аспанның түсі. Аспанымыз ашық болсын деген білдіреді. Ортасындағы күн мен қыран бүркіт күн аспанымыз ашық болсын деген күннің нұрын шашып тұр. Ал қалықтаған қыран бүркіт қазақ халқының қырағылығын, кеңдігін, тәуелсіздігін білдіреді. Ал тудың шетінде о қазақтың нағыз қазақ екен білінетін оюлар орналасқан. Ал мынау елтаңба. Елтаңбаның ортасында негіз ретінде шаңырақ бейнеленген. Шаңырақ еліміздің бір тұтастығын білдіреді. Екі жағында қанатты тұлпар мәңгілік өмір болашаққа үміт артқан сендер сияқты кішкентай балалардың арманы. Ал жоғарысындағы жұлдыз мемлекетіміздің жарқын болашағы. Елтаңбаның астында Қазақстан атты жазуын қазақ екенімізді білдіреді. Ал мынау мемлекеттік рәміздеріміздің бірі әнұран. Сөзін жазған Нұрсұлтан атамыз және Жұмекен атамыз. Ал әнін жазған Шәмші Қалдаяқов атамыз екен, балалар. Әнұранды қалай болса солай айтуға болмайды. Оны денемізді тік ұстап, басымызды көтеріп, қолымызды жүрек кеуде тұсымызға қойып, бәріміз орнымыздан тұрып, орындауымыз керек екен, балалар. Балалар, сендер мына кісіні танадыңдар ма? Өте дұрыс айтасыңдар, бұл елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атамыз екен. Ал балалар, мына суретте кімді көріп тұрсыңдар? Өте дұрыс, бұл еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев атамыз екен. Балалар, мемлекетіміз, отанымыз туралы көптеген мақал-мәтелдер, өлең жолдар бар екен. Енді мен сендермен кішігірім бір ойын ойнағым келіп тұр. Мына мақал-мәтелдердің толықтырып айтамыз. Отан отбасынан басталады. Сендер келесі мақал-мәтелдерді қалған жолдарын тауып, видеоға түсіріп, маған жіберді ұмытпаңдар. Одан кейін тағы да қандай тақпақтар, өлең жолдарын білесіңдер. Соларды маған жатқа айтып, видеоролигін маған жолдаудың ұмытпаңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.